Хей, баршаларыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ернар. Достар, бүгін біздер дегеніміз Побег из 99-дағы бұғыдан деген ойын ойнайтын боламыз, достар. Ана жазып болса, лайк басып кетіңіздер. Так, бізде бұл деген ойын барлығы ұқсайды екен, бірақ деген бұл жақта деген бізде мынау неден қашады екен. Так, бізге бірінші мына жақпен жүр деп қойыпты, өйткені сіздерді бағана көріп қойдым. Так, мына сындырамыз ба? О, сындырдық, достар. Ал енді кеттік. Не дейді? Не дейді? Продолжить ударить дейді. Мынаны ұрамыз, ойбай, бай, бай, ұрып тастаймыз, достар. Мә, мынаны қараңдар, е, мынаны жүрсін қарай. Жаман үкі деген, ойбай, бізге керек емес ондай. Так, құрыңдар ондайларды, құртыңдар. Так, мына жақта деген не істейміз? А, мына жаққа шығады екенбіз, достар. Мынаған қараңыздар, достар. Мә, ана жазып, достар, лайк басып кетіңіздер. Мына жақта күшті видеолар болып жатыр бізде деген. Так, бағанағы бізде деген жерге баруымыз керек. Так, мынаны қосамыз да, о, қосамыз. И мыналардан мынау паркур стилінде жасалған екен. Біз сонда, достар, баланың рөлінде боламыз ба, бір бәле болып жатыр дейді да. Так, мына аламыз да, ал деп тұрып та. Ей, бұл негізі, достар, бұны да біздер көрсеңіздер, біз бұны ұтқанбыз, бірақ бар дейді да. Так, ойбай, мына жаққа түсіп кеттік, достар, біз. Өлә, достар, ананы қараңдар. Ойбай, қуалап кетті мынау мені. Төбеге шығып кетей. Мынаны қараңдар, достар, мынаны қараңдар, жүр ғой мынау. Мынаны қара, ойбай, қаш! Мына қуалап келе жатыр, достар, мені. 99-дағы е, маған қара, артынан қалмайды еще. Бір бәле дауыстар шығарып жатыр. Мынаны қараңдар, қалай, қалай, ойбай, құлап қалды анау, анау құлап қалды, достар, қараңдар. Базар жоқ, достар, 99-дағы бұғы бізді айырмақшы. Так, не істе дейді мына жақта? Мә, достар, мынаны қосып келу керек екен ғой. Е, басайық онда. А, қуала, ал қайтадан кел, жақсылап тұрып қуала. Мынаны қараңдар, достар, біз мынау сонда 99-шы бұғыдағы ғана біз деген несінен қашып бара жатырмыз? Не аты, түрмесінен. Ей, мына қаға кетіп бара жатыр, жынды ма? Так, тоқта, тоқта, тоқта. Ойбай, мынау мені ұстайды қазір. Қаш, қаш, давай! Ө, ана жынды ғой, ана жақтан кетіп қалды. Так, жүгір, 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 жүгір! Достар, біз ана қосып келген болатынбыз, қосып ұмытып кеттім ғой мен. Так, қаш, қаш, қаш! Анау астында қалып кетті, достар. Болды, мына жақ ашылыпты, өте керемет. Мынау, ойбу, сен қайтадан ашып кететін болдың ғой, ё-моё, жынды бас. Так, мына жаққа қарай түсетін боламыз и ары қарай, достар, мына жақпен жүретін боламыз. Так, мына жақта бізде дегеніміз ұлдарский бір туалет жақ. Так, мына ішуге болады ма? Ішуге болмайды. Так, мынаның бәрін ашып шығайық. О, мына жақта тұр ғой, міне. Е, мына қараңдар, е, жаман істеп кетті. Так, мынаның бәрін қазып еткізіп қазып тастайтын боламыз, достар. Так, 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 о, қазып тастадым. Мына жақта түстік. Е, ма, достар, мына қараңдар. Хоп, хоп, хоп! Үйрен де жирен деген, сендер менен үйреніңдер, мен паркурдың королімін ғой. Ойбай, қазір құлап қалмайық. Так, король болып короліміз шығып қалмасын, достар. Так, мына жаққа секіреміз и мына жақта тез секіріп кетпесең, ойбай, мына жақта деген оп, опа, көрдіңдер ме, достар, сынып кетеді мынандай сынайын деп тұрғандар. Опа и опа, достар, о, әдемі, достар, өтіп келе жатырмыз әзірше. Мына жақта, мә, қоян, волк, анау мынау, мынаның аузына кіріп кететін боламыз. Е, мына жақта секіретін бар екен ғой, ё-моё, сәл болмағанда мен құлап кете жаздадым. Мә, достар, мына қараңдар, мына түсуге бола ма или түсіп кетсең шыға аласың ба деген сөз ба? А, шыға алады екенсің, достар, түсіп кетсең өліп қалмайды екенсің, базар жоқ. Так, мына жақтарда дегеніміз бізде опасный, опасен мынау деген, қашуымыз керек. Мына жаққа қарай келе берейік. Так, ана түсе ма? О, түседі, сразу шығып кетуіміз керек. Так, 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 ой, жүгір енді. Ей, тиген жоқ сияқты еді ғой. Е, мына, достар, мен мына жақтан шықтым. А, мына жақтан шықтым ғой, ё-моё. Тоқта, нет, ойбай, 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 келе. Ой, ой, баяғы сен өлдің ғой, жаман өлді, бірақ. Так, қаша берейік мына жаққа қарай. Так, міне, достар, асықпайық, асықпай ақ қояйық, видеоны әбден созып, бір сіздермен, достар, видео түсірейік. Так, мына кетіп қалады и мына жаққа қарай жүгір, жүгір, давай, давай, давай! Келіп қалады қазір сен бара алмай тұрған кезде. Давай, жүрсейші тез. Так, негізі ана жаққа баруға болатын еді, болмайтын еді да. Так, жүгір енді, мына жаққа қарай жете алатын шығармыз. Мына қай жақтан шығып жатыр доптар? Так, мына жаққа қарай шығады екенбіз. Жарайды, нормально, негізі былай қарап тұрса, достар, нормально. Перевлициямен өте берейік. Так, достар, бұғы мына жақта жүр ғой. Бұғы, бас, айналайын бұғым менің. Так, мынаны басу керек дей ма? Так, бұғы, кел! Хоп, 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 хоп! Ойбай, бұғы ұстап алды, достар. Мына қараңыздар, аузы немене, жағы салбырап кеткен, жағы салбырап тұр ма, бір бәле болып тұр. Е, мына керек емес бізге, немене мына реклама шығара бересіңдер? Так, ана басылды ма менде? Так, басылған шығар. Е, қаш! Ойбай, мынау жай жүгіре ма, бір бәле ғой, а? Так, қаш, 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 қаш! Опа! А, бұғы, не істей аласың? Кел, ал, келе алмайсың ба? Келе алмайсың, конечно, өйткені мына жақта дегеніміз сен шыға алмайсың бұндай жерлерге, бұндай жерлерге тек мен шығарамын. Так, мына жаққа қарай секірейік. Бағана бұғының жағы салбырап кеткен ба, бір бәле болып кеткен ғой. Так, мына жақтарда дегеніміз мынау не, достар? Мына жаққа кіріп көрейік бірінші. Мына жақта емес па? Не істейміз бұл жақта? Ё-моё, мына жақта дым жоқ екен. Бізді алдау үшін қойып қойған ба, бірдеме, короче. Так, мына жақтарда мынаны бассақ, ей, жынды екен ғой мынау. Ей, ё-моё, бастым ғой мен, не болып кетті мынау? Мына или тұрып басуымыз керек па үстінде? Так, оп, ей, мына қайтып басады? Так, мынаны бүйтеміз. Ей, а, мына қайтадан түсіруге болады, мына түсіруге болады. Иә, иә, болды, достар, түсіндім. Кеттік, ал осымен шыға берейік, төбеге қарай шығамыз қазір. Ей, қысылып. А, қысылмайды екенбіз. Мына жақта бар екен, достар. Бәсе, енді түсіндім мен. Так, қайға келдік біз? Кафетерия дейді. Йо, мынаны қараңдар, достар, мына жақта да жүретін бар екен. Мына жаққа шыға аламыз ба? Мына жаққа шыға алмайды екенбіз. Мына жақта онда, достар, мына жаққа қарай жүретін болып тұрық қой біз. Так, мына жақтан не ала аламыз? О, бізге су шегіп кетті. Давай, ұрып ал. Охо, бізде мықты жүгіретін күш пайда болды. Так, достар, мынандай мен алдыңғы Барриді көрсеңіздер болады, достар. Мә, оны өте алмай қойған едім ғой мен мына жақтарға келген кезде. Так, мен бір попыткада өтіп барғанмын мысалға, өйткені опытныймын ғой мен қазір деген. Роблокстың патшасы деуге де болады енді, бірақ донат салмаймын да. Мен донат салсам, вообще дерзко кететін. Ойбу, ана құлап қалды, достар, байғұс. Мен бір попыткадан өтемін ғой. Не мынау, ойыншық қой, әшейін ойыншық қой. Давай, ойбай, аузынан деген жаман жап жасыл бір бәле шығып жатыр ғой. Так, төбеге қарай шығып кетейік, достар. Так, мыналар жүр. Бұлар да қашып бара жатыр. Негізі төрт бала болып па, негізі қашатын қылып істесе, вообще дерзко кететін солардың скинімен. Так, енді мына жақтарда лестница алу керек екен, мен білемін оны. Так, мына жақтарда, достар, сөйлесетін жерлер ма, бір бәле негізі. Мына ашыла ма? Ей, ашыласыңдар ма? Ашыласың ба? Ашылмайды екен, достар. Не, мына рекламасы шыға береді екен, ә? Надоелдау ма, әлі бір бәлелеу екен. Так, мына жақтарға шығайық онда. Хранилище дейді. Так, мына жақта возрождение бар екен. Осыны бастық па? Так, бастық. Ал, ей, мына алмай ма? О, алынды, достар. Так, кеттік, осыны алып барайық. Бұны не істейміз сонда? Бұны не істеу керек? Так, міне, міне, достар, төбеде бар екен ғой. Так, осы ровно ақ қоятын боламыз. Төбеге шығады екенбіз ғой. Бәсе, не, ана ашылмайды деп қоямын. Хоп, ей, шықса, е мое, жынды бас. Так, мына жаққа, достар, жөне қояйықшы. Мына бүйтіп сәл мына жаққа қарай қояйық. Ей, құрай, мен қойдым ғой мұны. Кет, бар, жоғал. Опа, шығып кеттім, достар. Ағып кетуім керек еді, бұзып ше, достар, ана шыға алмайтындай қылып. Так, мына жаққа қарай шықтық. Енді мына жақтарда деген, е мое, мына қараңдар, осынша паркур өтеміз, ә. Так, мынау желі итеріп тұр. Давай, қазақ ешқашан берілмейді. Давай, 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 тез өтіп кетейік. Опа деп секіріп қоямыз анда санда. Мына жақтан енді опа деп секіреміз. Так, секіріп секіріп өтіп кетсекші, оп оңай нәрсе ғой мынау. Так, енді төбеге қарай шығамыз. И ең соңында, о, мына жақта да бар екен паркур. Міне, астын қараңдар, ей, өлеміз ғой мынау бір түссең. Ойбай, ема, жаман кірді, жаман кірді. Қалай тірі қалғанмын мен мынандай удардан кейін, базар жоқ. Так, мынаған бүйтіп секіреміз. Секіре алмай қалғаным ше бағана. Ойбай, мә, достар, мынау зарядка аз деген шығып қалды соның кесірінен. Мынау немене бәле, шыға береді реклама. Мә, ана жақтан өте алмай тұрмын ба мен? Йо, ұят-ай, вообще ұят қой, достар, мынау деген оп оңай нәрседен өте алмай тұрған. Айбай, бағана көп мақтанып қойдым ау деймін, ә. Так, мына жақтардан асықпай өте берейік онда. Хоп, ой, әдемі. Давай, давай, хоп, ой, әдемі деп мына жаққа келіп құлап қалсаң, ә. Так, енді мына жақта деген «Закрывайте клапаны» дейді. Мына жақта деген, достар, клапандарды жауып шығыңдар депті. Жарайды, жауып шықсақ, жауып шығайық. Так, мына жаққа түсуге бола ма негізі? Е, түсуге болады екен. Так, мына жақта бір айналдыратын тұр екен. Давайте осыны айналдырып жіберейік онда. Так, мына бір клапанды жаптым. Енді екінші клапан анау тұр екен, а, көрдім. Енді соңғы клапан қайда екен? Ол соңғы клапан мына жақта емес пе? Жоқ, бұл жақта емес екен. Мынаны айналдырып жіберейік қазір. О, айналдырдық, достар. Енді мына жаққа қайтадан шығатын боламыз біз деген. Ей, деген тағы бір клапан керек бізге. Ә, міне тұр екен, достар, тағы бір клапан. Бұл осыны жабамыз и ары қарай, достар, өтіп кететін боламыз. Так, міне бір клапан. Үстіме өт, ойбай, достар, үстіме өте алмайды екенбіз ғой. Мә, қайтадан клапан жап демесе болғаны. О, клапан жаппайды екенбіз. Мә, я мына жақпен жүріп кететін адаммын ғой, е мое. Так, кеттік. Ал енді ары қарай, енді мынамен еңкейіп өтейік бүйтіп. Так, енді, енді, енді деп қоясың ғой. Так, мына жаққа шығамыз, мына жаққа шығамыз и мына жаққа секіреміз. Болды, достар, дерзко өтіп кеттік мына жақта оп оңай қылып. Ары қарай енді кете беретін боламыз. Мына жақтарда деген, мә, жаман бізге не дайындап қойыпты да. Ойбай, мынаны қарай, артымыздан итеріп тұрады да. Короче, хоп деп секіреміз да, мына жаққа қарай түсеміз. Мына жақтан секіреміз, жай секіреміз, жасыл кезде секіреміз. Ойбай, мына бір өлсең, қиын болып қалады ғой. Так, мына жақта жарты жолы жоқ екенін мен қазір көріп тұрмын. Білмеймін, не екен, ойынның багы ма сондай бір бәлесі. Так, мына 99-үйдегі бұғы бізге көп нәрсе жасатып қойған негізі ше, ойыннан бөлек. Так, мынаған кіру керек екен, одан біз секіреміз, ә. Так, басып тұрамыз. Ойбай, ойбай, кір. Ой, әдемі, достар, бір попыткадан өтіп жатырық, көріп тұрғандарыңыздай. Просто ана жерде біз қиналып қалдық сәл. Е, мына жаққа қайтадан келдік па, не біз? Мә, е, жоқ, мына басқа жер. Қаш, ойбай, ойбай, мына жай жүгіре ма, бір бәле ғой. Жүгіре, айналайын, өлгім келмесе. А, достар, ана тұр. Мен мынандай бір нәрсені көріп тұрмын, достар, ататын. Давай, алла, артымызға келіп жатқан жоқ, тақалыпты ол. А, жоқ, тақап келіп жатқан жоқ екен. Так, алайық. Опа, кеш ал, кеш ал, басыңнан қадайын сені. Кел, кел. Мә, мә, ат, ат, ат. Ойбай, ана өлмей ма, немене бәле? Қаш, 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 ойбай, қаш! Мә, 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 мә! Бір хпсын азайтып аламыз, достар, бір хпсын азайтып аламыз да, қашамыз ары қарай. Қаш, қаш, қаш! Енді басыңнан атайын сені. Мә, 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 мә! Ойбай, қаш! Бір ұсталып қалсаң, жаман болады негізі бұған. Так, аузын емес, салпиып кеткен бір көзіңде, бір көзің кішкентай ма, бір болып кетті ғой, байғұс. Ай, әбіржіп кетіпсің ғой. Мә, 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 мә! Ой, әдемі, достар, жарып жібердік. Ешнәрсе бермейсің ба, не, кілт пілт деген? Ей, жарайды, достар. Ә, міне тұр, достар, мына есік ашылды да, мына жақта бізде мынандай бір оружие бар зато. Так, мына жақта шығу бөлмесі депті. Жарайды, давай, мына жақта сырғанайық. Так, сырғанайтын жер ма? Ойбай, бам, бам! Мә, мынаның терісін ай, жыртылып кеткен жер. Ойбай, жаман ұшты мынау, жаман ұшты. Так, мына жақта деген әртүрлі нәрсені донатқа алуға болады дейді, бірақ біз донаттың көмегімен емес, өзіміз, достар, ұтып көруге тырысатын боламыз. Мә, мына жақта мына дерзкий жер істеп қойыпты, бірақ бізге деген өте көп қиындықтармен мынау 99 ночидағы бұғы өте жаман нәрсе істеп қойған ғой, е, бізді қаша алмайтындай қылып істеп қойған ғой еще. Так, кеттік. Ал мына жақта дегеніміз не, көтеріліп бара жатырмын ба? Е, көтеріліп бара жатыр екенмін. Тоқта, тоқта, тоқта! Мына бүйтіп мен көтеріліп бара жатырмын ба, достар, или мынау бізге келе жатыр ма? Е, біз көтеріп, ойбай, мә, достар, көрдіңіз ба, тиюге сәл ақ қалды ғой. Так, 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 ойбай, ойбай, ойбай! О, әдемі, достар, әдемі! Ойбай, тоқта! О, әдемі! Бағана, достар, мен андай ғой, бір нәрсе цветпен қоймау керек та, әртүрлі цветпен қою керек, сонда шығып жатқан секілді болып көрінеді. Мына жақта шыға, мына жақта секіре алмаймыз а? Опа, ай, секіре алмайды екенбіз, достар, секіре алмайды екенбіз. Значит, біздер мына жаққа шығу керек деп тұр. Осы жаққа шығайық. И мына жақта да, а, міне, достар, возрождение алайық. Ей, а, мыналарды жоқ қылатын нәрсе ма? Вот, давайте, достар, осы алып алайық та. Біреумен негізі өтіп кетуге болады да, біреумен өтіп кетуге болады. Мынаны тастаймыз, жүреміз, мынаны аламыз да, мынаны тастаймыз, мынаны жүреміз, мынаны аламыз да, мына жаққа тастаймыз. И ары қарай, достар, жүріп, біреумен ақ өтіп кетуге болады негізі. Так, ема, достар, мынаны қараңдар ей, мынау деген босс қой мынау. Мә, мына жыламай тұрамыз. Мә, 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 босс, қараңдар ей! О, мә, босс, ойбай, қаш! Айбай, мә, мә! О, қайыртайық, дерзкісін шығарып тастадық, короче, бытшын шығарып тастадық қой, достар. Уже өтіп тастадық па, не, біз базар жоқ, айырып тастадық қой. Анау 99 ночиде ғана енді бізге келмейтін шығар. Е, 99 ночидағы бұғы енді мені қамап қойсаң, айырам, түсіндің ба? Так, мынаны отырып аламыз да, ары қарай, достар, басамыз. Айда, айда, айыр, давай! О, кетті! Бам, саған! Ойбай, ей, ары қарай да бар ма, не, достар? Бұл база жоқ. Мына жақтан, достар, орнына көрсетіп тұр. Давайте осымен до конца барып көрейік. Уже 6 секундта тастадық қой, достар. Мен ойлағанмын, ұзақ бола ма деп, сөйтсем, достар, оп оңай екен. О, мына жаққа баруға да болады екен. Мына қай жерге қамап тастаған, достар, бізді? Бір ешнәрсе жоқ қой мына жақта деген, шөл далаға қамап тастаған ғой, е. Давайте төбеге шығып көрейік бірінші. Ойбой, мына қараңдар, достар, бізге көп сынақ. Мына жақта да даже сынақ дайындап қойған ғой, е. Мына қараңдар, жаман екен бұл бұғы деген. Опа, опа и опа, опа, опа! Оңай бұғы. Бұл біз үшін не, сынақ деп тұрсың ба? Бұл сынақ емес біз үшін. Мә, мына қараңдар, достар, вертолет бар екен. Вертолетпен қашамыз енді. О, вертолетке отырып алдым мен, қараңдар. Дерзко отырып алып, ұшатын боламыз. Ей, о, достар, ұшты қалың. Біз бұғыдан құтылдық деген ойдамын. Қайда барамыз? Қайда барамыз енді? Болды ма, болды ма? О, достар, біз деген осы 99 ночидағы бұғыны до конца ұтқан болатынбыз, достар. Енді арнаға жазылып болса, лайк басып кетіңіздер. Мына жақта көруге бола ма картаны? Давайте көріп шығайық, достар. Мынау не жақ? Е, қараңдар, не, супер прыжок, супер спорт ғой. Е, мына қараңдар. Так, низкая гравитация дейді. Давайте низкая гравитация не бар, сол бәрін алайық. Кеттік. Ойбай, достар, мынаны қараңдар, осынша картаны өткенбіз ғой. Ей, низкаяны өшіріп тастау керек негізі. Жарайды, достар, өшіріп тастайықшы низкая дегенді. Әйтсе де, ол керек емес, достар, жай түсеміз да біз. Так, мына низкая гравитация өшіріп тастайық. Мына не, небесная смерть дейді. Так, мына, е, мына, достар, мына қараңдар, не қосып тастадық біз деген мына жақта, достар? Бағана біздің құлаған жерлеріміз ғой. Маған қараңдар, ема, сыртымызда деген бір планета жақта жүрміз ғой біз деген, вообще басқа. Мына жақта, мынаны қараңдар, жүрсін. Ей, не жүрсің, қалай аласың мені бетіңе? Мә, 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 пицца же, пицца жейсің ба? Маған жүрші, ауыз салбырап кеткен ғой. 99-ның бағы жоқ. Не алып жүрмін? Мә, пицца же. Бургер бар менде, пицца бар. Мә, басыңа сенің. Мына қараңдар, мына видео. Тоқта, тоқта. Не бар соған? Шығуға, шығуға болады. Давайте ұшырып тұрайық. Мә, келесі өткен адамдарға оңай. Мә, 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 ей, мә, мә, ұш, ұш, давай, давай, ұшып тұр, ұшып тұр, ұшып тұр, ұшып тұр, давай, давай, ұшып тұр, ұшып тұр, давай, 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 до конца, достар, ұшып тұрамыз. Даже жоқ қылып тастауға болады ма? Так, жарайды, кетіп қалайық біз мына жақтан. Е, мына жақтарға қараңдар, достар, басқа жақтарға. Мына жақта Роблоксқа не істеуге болады екен? Менде әзірше бір ақ Роблокс бар. Мына жақта ашуға бола ма? Мә, мына жоқ, мына жаққа біз ғана кіре алады екенбіз, достар. Так, мына жаққа қарай кірейік қайтадан. Мына кетіп қалдық. Так, біз қалай, қалай өттік өзі, достар? Мына жақта аштық па? Так, мына жақтан аштық та, басқа жақтан телепорт етіп кеттік ше негізі деген. Мына жақтарға, достар, кіре аламыз ба біз? Так, мына жақта да, достар, кіре алмайтын сияқтымыз да. Аха, достар, мына жақтан біз бағана құладық ішінен. Так, мынау дәу жерді қараңдар. Е, мына картаның бәрін істеген ғой анау разработчик, молодец. Е, біз ойнасын деп, достар, осы разработчик бізге бүкіл картаны істеп берген ғой. Лава жер бар ма? Мына қара, мә. Осымен, достар, осындай видео болды. Достар, ана жазып, лайк басып кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Ернар. Давай, сау бол де, Бұға. Ей, Бұға, кел, менің подписчиктеріме сау бол де. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, достар.